Товарищи солдаты, финны яростно сопротивляются. Ожидается что-то наступление на нашем участке. Оборону занимаем на опушке. Но необходима предельная осторожность. В лесу, на деревьях, подвешенных гамаках устроились так называемые кукушки. Это финские снайперы. Многие из них готовы к смерти. Я не презираю ни страх, ни смерть. Так что даже в тылу есть опасность. Ожидается подкрепление, так как на нашей базе имеется важный груз, сопровождающий его людьми. Должен сказать, отступать мы не имеем права. Все, больше нечего сказать. Думаю, ничего непонятного нет. Рота, равняйсь! Смирно! 10 минут перекур. Вольно! Разойдись! Анатолий Алексеевич! Здравия желаю, товарищ капитан! Здравия желаю! Помнишь, мы с тобой приметили 5 человек? Помню. Так вот, дай мне их. Товарищ капитан, у нас и так людей мало. Сейчас их вам выделить никак не могу. За эти секретные снаряды отвечаю я, представитель особого отдела НКВД, капитан Зим. В том-то и дело, что сейчас за сохранность этих снарядов более ответственен я, старший лейтенант Лебедев. У вас и так 12 человек. Они все считаются военными, Анатолий Алексеевич, но они физики и химики. А 5 человек я у тебя прошу, чтобы они лес вокруг вас. Меняйте кукушки сильно тревожит. Финских снайперов именно возле базы нет, это точно. Чуть подальше кукуют, это правда. Ладно. Ребят, все же я вам дам. Спасибо. Пусть ждут меня здесь. Я минут через 10 поеду. Кушусь. Рота, остановись! Равняйсь! Смирно! Рядовой Шаталов! Я! Рядовой Рассуханов! Я! Рядовой Севрюгин! Я! Рядовой Яхно! Я! Рядовой Зайнуллин! Я! Вы остаетесь в распоряжении капитана Зимина. Командиром отделения назначаю Шаталова. Есть! Ждите Зимина! Он сейчас подойдет. Задача у нас не совсем понятна. И положение в каком-то неопределенном. Это точно. Самое страшное – это неопределенность. Хватит болтать, залив, ты сам просишь молчать, сам будешь всех сделать. Все, молчу. Видите? Поваленное дерево. Там присядем, отдохнем. Сначала вокруг обойдем на всякий случай. Все, пошли. Шаталов, товарищ командир. Что? Я ножик оставил, разрешишь сбегать, подарки невесты. Сбегаем, пока пойдем. Я быстренько. Кашифе. Щепку наебал, мадам Симберген, как мне. Урман, урман иду. Я в шатане мире.
ойлайсың? Емілі жер ойлайсың туған? Мен пәкімнің өтіп қалдырғаным. Мен сен шыл пәкімді кісі әтіп қаз момента енді. Аты бұтырырға әзірленген едім. Құрыққа басам дегенде жер ойлай башладың. Сізді жер ойлап тұрған кішіге ақмасқа бір қаз бар мәлі. Мен дұшманына аты бұтыр алмам. Ләкін тотар жырына аты алмайым. Ойса, сіз мен алмасың енді. Қара алманны бұлай шәп жырлаушыға атмайым енді. Әзір мен алып кетесің мі? Әлбәтті. Оя. Өзі біздің яққа сен татар едің мі? Ие. Қызық, қызым. Татар кісі сұны шыраттым. Әлі тағым жырла бұдыра. Мен сен өзі біздің яққа алып кетем. Феннар татарларыны бір ықтирам етелім. Ұшан мима. Дәлемесем. Дәлемесең, дәлемейсің енді. Мен бір сене сүрлікке түшірдім. Рахмет, отма құрмышым. Ай, туған. Мен татар жырына ата алмын. Шул татар жыры. Біздің жер шарының әлі қайсы тарафларында сапланған да енді. Анасы дұрыс. Демек, біздің снайперларыны көке деп өртейсіз. Мен ғұмырым бұйы көке қошаматынан ермәлі. Әйсімің неше туған? Зайнурин Зариев Хабиб Рахманұлы. Көке Зариев дейді ертелі. Мен Ғалиақбарұлы Зияддин. Бабам Якуб сәудегер болып, дүния кезген Финляндияда қуыш қырған. Татарша яқшы сөйлешесін. Барыңызда шулай ма? Әлбетте туған. Рахмет Зияддин, мен ғұмырымны бөлек еттің бейді. Ташыла, татар жүрі сақылап қалды сені туған. Иді. Бросай оружие! Непонятно, что ли, бросай оружие. Не стреляй. Дубровка говорит, то шарга кушала. А ты не понял? Фин понял, а ты нет? Бросай винтовку. Тихо, не ори. Брось винтовку, Зайнурин. Кивец. Мен үрсілігім білен, үзілігім білен сұғышам. Ополченец? Өз алған территорияда әшкесің мәк? Шкерсім келәді. Зарифтан башқа, там кімдер білен әлімтәді? Мен үркімді әлімтәді тұрмайым. Қазариф ұл сөзінің қоқарман, ұл зұр батырлық көрсетті. Фин снайпер нәсер етті. Сізге мұқын түгіл мі? Сізнің солдат фин снайпер нәсер етті. Демек, бұл сені білімі алды, да? Ие. Қызық, қызық. Әмінға башқа қарап сөйледілер. Білерсен келсе, фин разведкісі білет әріптәдір оң сөйледі олмай. Ұшанмым! Қашырға жиырмадым, тоғын нәсесілім, сотылық жан түгермейм. Құртылап етем, үшін снайпер мен ағашмады. Бұл биданың бізге дұшман етмәуі, бір кімді де өлтірмәді. Жіберігіз оны. Бұл бір жіберігеш өлтірдік, де мұжын? Әжіне өлтірмәді бейді, мен қызы бар мейін, кейміннен, атмады мейін. Біне құнысы сәйін, нешіліп атмады осысын бұл. Татар шәжірлауына батмағанды. Демек, рус шәжірлауына болсан, атар еді. Шулай мы? Менің өшінде сәйген, кіші залы бақыта. Мен өзімнің яқташымыны, шын фин татарын соғышта ұшаттырмын дейді. Шынды әтмейдің. Ишік кіне болмасын, мен бұл ішке рахметлі. Не үшін? Мен отып үрмәгәлі үшін.
Ул, да сина рахмет эйте. Предатель! Сокрушам лучше! Душман? Әзір сен ақым душман мин? Әлі ұлқан үшқы шәңкөведе капитаны? Менің татариде атаманам. Кешіфен бар. Әңкөведе капитаны асабип, менің орға сатылық жан боласын келме. Қой, тілі күші болып шыққансың туған. Рахмет сен ба. Үзіне рахмет туған. Мен сен ба, бір нәрсен үшін әмелім. Жүрім үшін рахмет. Шин кеше булум үчүн рахмат туган. Хуш. Бәлки бүтән күрешмәбез. Күрешсәк тә бер-беребезгә мәгълүм шашмасак. Туктал. Минем сиңа бер күрешем бар. Мә, о, кешекләрне. Асылмен. Хуга. Соклай, кисын. Минем көмірім үнде. Жолда шақылар, дейін. Өзі кері қайтмақшы болай, дейін де! Құры! Үзіләшін. Құры!